Жаңалықтарымызды өзгеде маңызды ақпараттармен жалғастырамыз. 30-дан астам адам жұмыссыз қалмақ. Оған Алматыдағы Іле Алатау ұлттық паркіндегі кәсіпкер қалалық әкімдік пен парк өкілдерінің келіспеушілігі басты себеп. Олардың сөзінше келісім шартта қонақ үй салу керек деп жазылған. Алайда әкімдік оған рұқсат бермей отыр. Тақырыпты бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған алматылық әріптесім Арнат Дүйсен толығырақ тарқатуға дайын. Арнат, қайырлы күн. Ұлттық парк өкілдерінің ендігі шешімі қандай болмақ? Қайырлы күн, Айжан. Иә, ұлттық парк өкілдері соттың шешімімен кәсіпкердің жұмысын тоқтатпақ. Себебі кәсіпкер мен парк арасындағы келісім шартта міндеттер орындалмаған. Құжатта қонақ үй салу керек деп көрсетілген екен. Ал оған қалалық архитектура бөлімі жер қызыл аймақта болғандықтан рұқсат бермеген. Енді 30-дан астам адам жұмыссыз қалмақ. 14 жылдық еңбегімді менің жоққа шығарып отырғанына мен күйемін қазір. Осы кезге дейінгі еңбегім қайда қалды менің? Мына жақтана қазір Малгелдиевті уже қашаннан бері ұстай алмай отырмыз. Біз мысалы мен өзім ғана күн көріп отырған жоқпын ол жерде. Мысалы қаншама семья мына жақта күн көріп бала шағасын бағып отыр. Мінекей мына жақта көп балалы ана да келіп отыр. Иә, мына жақта мінекей тоже қаншама анасы бар, жалғыз басты ана бұл кісі. Мына жақта балдар жүр. Мен мысалы соның барлығына жұмыс беріп отырмын. Ал ұлттық парк өкілдері болса соттың шешімімен ғана бағынамыз дейді. Айтпақшы, осы уақытқа дейін екі сот болған. Біріншісінде кәсіпкер жеңсе, екінші сот ұлттық парктің пайдасына шешкен. Ұлттық Іле Алатау паркінің заңгері қалалық әкімдікке бағынбаймыз деп алып, архитектурада неге қағаз сұратқанына мардымыз жауап бере алмады. Сөзінше әкімдік пен қалалық бас жоспар мен ұлттық парктың бас жоспары сәйкес келмейдіміз. Бұл кісіге берілген бойынша ол жерде тек қана жеңіл бойынша жасалған объект салу керек болған. То есть мал арықтыру форма дейді. Орысша айтқанда мал арықтыру форма дейді. Ал біздің талап бойынша, келісімшартта көрсетілген талап бойынша ол талап неден пайда болады? Ол деген біздің генеральный план развития инфраструктуры деген бар. Сол бойынша біз жаңағы осы берілген жердің негіздемесі бар. Қандай құрылыс салу керек екен. Бірақ жаңағы гостевой дом дегенді көрсетмеген. Сол себептен біз бұл кісіге жаңағы нұсқау жібереміз. Сіздің жасалған құжаттарыңыз мына келісімшартқа сай келмейді деп. Алматы әкімдігі мен Іле Алатау ұлттық паркінің келіспеуінен кәсіпкерлер осылай зардап шегіп жатыр. Айтпақшы, парк заңгері келісімшарт бұзған 25 кәсіпкерге арнайы хат жолданды деп отыр. Ал бүгінгі кәсіпкеріміз жоғарғы сотқа арызданып, президент пен прокуратурадан араша сұрап жатыр. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Айжан, эфир тізгіні өзіңде. Иә, Арнат, өкінішке орай дәл осындай түйткілдер туризмнің дамуына да кері әсерін тигізетіні анық. Рахмет ақпараттарыңа.